Армысыз көрермен, сиздермен бирге Төл арна төрүндө ашык аңгыме бағдарламасы. Бүгүн бизде конакта Ауган согусунун ардагери Асан Анесов. Ага, студиямызга кош келдиңиз. Ассалому алейкум, көрермендер. Торкал топурак туган жерим Индер аудандары. Сәлем, армысыз дейбиз. Я енді Ауған соғысының ардагері деп айтып жатырмыз. Жалпы бұл соғыс Кеңес одағы тұсында тарихтағы бір елеулі, қайғылы оқиғаның бірі болды десек, артық айтқандығымыз болмас. Бұл енді 1979 жылы басталып, 89 жылға дейін 10 жылға созылған бұл тарихтағы бір оқиға болған еді. Содан бері міне 35 жыл өтті. Яғни Кеңес әскерінің Ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл болып жатыр. Енді бір жағынан бұны той деп қараймыз. Жеңіс, мереке деп қарасақ, бір жағынан кейбір отбасыларды, боздақтарды жастайынан, қыршынан алып кеткен болатын. Сол кезде ерлік көрсеткен жандардың қатарында өзіңіз де барсыз. Енді әңгімемізді әріден бастасақ, жалпы бұл соғысқа қалай бардыңыз, қандай қызмет атқардыңыз, қай уақыттарда болған едіңіз? Күзде мені әскерге класс болып шығарып салды. Негізі 1982 жылы шешем дүниеден өткен, бірақ әкем Сен осы қатарыңнан қалма, 83 жыл сол әскерге бар деп жылын атқарғаннан кейін мені өзі аттандырып салды. Содан 83 жылы шығып, қараша айында Самарқандқа орта толқынды радиостанцияларды жөндеуші болып сонда түстік. Бес ай жарым сонда антымызды оқып, сондан дайындықты өтіп. Енді былайша айтқанда, менімен кеткен жігіттердің бәрі маған қарағанда денелі шымыр болды. Ішіндегі әлжуасы мен едім, бірақ мен қалай түскенін білмеймін. Ондай жас кезімде көп спортқа да неге де көп қатысқан жоқпын, бірақ таңдау орыстар айтады ғой, уақыт бізді таңдайды деп. Сол таңдау маған түскен болар. Содан 16-шы ротаға түсіп, 16-шы ротадан дайындалып, апрель айында неге аэропортқа біздерді жинап, біз ротадан 30 адамды алып кетті. Соның ішінде бағанағы алғашқы болып кеткендердің біріміз Самарқандтан. Содан ұшып Кабулға келдік. Онда да кешкісін кино, оның алдыңғы күні біздерде енді наряд береді ғой. Сол шошқа несіне, өздерінің питомникке, шошқа асырайтын жерлеріне соған жіберді. Содан киімімізді шамалы киім берген, сол шамалы киіммен келіп, одан келгеннен кейін таза киіміз алайықсы берген жоқ. Ол сол күні кеште біздер сол дайындаған екен сонда. Сол парадқымызды кигізіп, бәрі киноға кетті, біздерді алып, ортаға штабтың алдына жинап, 150 адамды жиналдық сол жерден, барлық батальоннан. Таңда сағат 4-те алып кетті, содан кешкі сағат 6-ға шейін аэропортта отырып, аэропорттан кешкі сағат 6-та ұштық. Терезеден қарағанда әскерлер бана БТР мен немен сонда ойлап қалды, біздерді осы қоршап алған жоқ қой деп. Ол қоршау емес, біздерді бана самолет қонғанда әдейі сол қорғаушылар екен. Содан түсіп бағанағы распределитель дейді, енді былай жан жаққа тарататын жерге алып келді. Сол күні келіп кешке қарата кино болатын болып, киноға барайық, отырайық деп бана онда далада палаткада жатырмыз. Далаға келіп нетіп отырғанда сол жерден атыс басталды. Сонда үрей, жастық шақ несі, бағанағы үрей, анау мынау. Содан бәріміз қолымызда ол кезде әлі қару да берген жоқ. Палаткаға қарай жүгіріп, палатканың астынан еттік, қалған қарулар барлар. Өздері неге орындарына жүгіріп кетті ғой, енді әркімнің өзінің орны бар. Сосын кішкенеден кейін бір сүт пісірім уақыттан кейін бітті. Бағанағы сол келіп, енді барып киноларын жалғастырыңдар дегенде сыртқа шығуға қорқып, енді үрейленіп. Сүйткеніміз бар енді. Сонда үш күн жатып, үш күннен кейін біздерді апрель айы ғой, енді 84-ші жылы. Не танк жөндеу
жөндейтін бригада бар екен Кабул қаласында. Соған алып келді. Соған келіп, онда 5-ші ротаға түстім. 5-ші ротаға түсіп, сонда бір-екі рет нарядқа шығып, жайлап ет үйренісіп отырғанда, мамыр айында біздерді мені бізбен оқу орталығынан мен сосын бір Беларусь және тәжік болып еді Өзбекстанның. Үшеуміз үш жаққа бөліп тастаған еді сол. Сол үшеуміз жинап алып 798-ші мед дейді. Мастерская измерительная техника дейді. Соған алып келді. Сонда алып келгенде, сонда келіп қоныстандық. Бастапқы кезде палаткада жаттық. Одан кейін модель салынып, сол модельге бардық. Онда қызметіміз банағы 17 солдат, сержант солдаттарымыз, сосын 17 офицер прапорщик бар. Соның 5-6 ғана біздің командирлеріміз, қалғаны дейтін манағы техникаларда, өлшеуіш техникалар дейді, соларды оңдайды, сол жерде оңдалмаған манағы елге жібереді. Ондағы оңдайтын енді дүкендегі Тараздан бастап самолетке ұшатын барлық приборларды, солардың ақау шықса соларды дейді, соларды әр частерден барып, сол оңдайтын бар, жинайтын бар. Кейде бір танкілерге, өртеніп кеткен танкілердің ішінде пайдаға асатын нелі приборлар бар, соларды барып жинап. Былайша айтқанда қазір айтады ғой, от қағар дейді ғой. Біздер сол кісілердің бағанағы от қағар болдық, олар дейтін не дағы кілең не ғалама адамдар екен. Солардың қатарында жүріп, Ауғанның кейбір қалаларының частеріне барып, бана колонна шығып, соларды нететін болдық. Біздерде 7 солдат бар болған, 10 шөпір болды. 10 шөпір кілең Орал бензинмен жүретін. Ең ауыр дейтін 17 тонна ішінде приборлар бар. Сосын 66, сосын бана Оралдар болды ғой. Бірақ бана қасымыздағы кетіп барған колоннаға тіркесіп жүре береміз бір машина, екі машинамен. Сөйтіп енді солай өмір 2 жыл, 1 жыл 8 ай сол Ауғанда болдық. Сол енді 85 жыл декабрьде ұшатын болып едік. Оның алдында енді бір жігітіміз бірге ауылға аттанамыз деген жігітіміз оққа ұшып, одан біздерді жібермей қалды. Және де біздің орнымызға адамдар келу керек екен. Олар келіп болмады. Сол декабрьдің ішінде сосын енді желтоқсанда біздер енді елге кетпейміз бе, қашан қоса жүреміз дегесін бізге аккорд берді. Монша салатын болды. Сол 4 жігіт болып аккорд салдық. Сол бағанағы тәжік бар, 2 Украинаның жігіттері бар. Сол 4-еміз соны салып 28-ші желтоқсанда үйге кетесіңдер деді, бірақ аэропорт жауып тастады. Сосын 14-ші қаңтарда кетесіңдер деді. Сосын енді 14-ші қаңтарға жиналып беймазам тұрғанда 10-ші қаңтарда келіп, ойбай жиналыңдар кеттік деп аяқ астынан біздер сонымен 10-ші қаңтарда Ташкентке ұшып келдік. Ташкентке ұшып келгеннен кейін енді елге телеграмма салам ғой, мен аман есен келе жатырмын деп. Енді ол әкем де енді оның алдында енді 83 жылы болды инфаркт ұстап бағанағы больницаға түскен кезінде сол жан сақтау бөлімінде жатқанда мен сол 10-ші класс емтиханымды сол әкемнің қасында отырып екі орта жүгіріп жүріп тапсырғанмын. Сол енді ода енді сол осында ол кезде көріп сынап дейді бағанағы инженер мына жаққа командировка келген екен Гуревке. Сол апам ойбай солай інімге алдыр деп телефон соққан әкем сол 2-3 күн тағы ұзартып өзінің іс сапарын мені вокзалдан қарсы алып алды. Ойымда жоқ енді ана жақтан түсіп келатқан жалғыз солдатпын. Сосын бірақ та біреу Асан деп айқаласа әкемді көрдім. Әкемді көргенде біртүрлі бағанағы кешегі өткен өмір алдында өткен түсім сияқты бір әскерге бармаған адам сияқты болып қалдым. Иә, енді жаңа айтып жатырсыз ғой, мектеп бітіре салып бозбала, яғни 18 жаста
мисалы қазіргі жас жеткіншектер көбіне енді оқу оқимыз деп оқуды армандап кететін болса, енді сіздер сол кезде әскерге бардыңыздар, оның ар жағы енді соғысқа ұласып, бозбала кезіңізден жаңа сөзіңізде айтып қалдыңыз, оққағар болып сол жерде қызмет атқардық 2 жылға жуық осы ауған, яғни бөтен жерде өзіміздің туған жерімізден, туған жерімізден жырақта болдыңыз. Жалпы бұл енді ол сәттерді, ол кезді еске түсіре беру әлбетте оңай емес. Десек те, сол бір кездерде қандай қиындықтармен бетпе-бет келдіңіздер? 5-ші ротаға түстік деп айтып, сол бір демалыстан кейін қару-жарақ беріп, қасыма тағы да өзім сияқты бозбала екеумізді тыныш жер ғой деп арт жақта КПП жақтан сол жаққа нарядқа жіберді. Сол нарядқа жібергеннен кейін екеуміз сол жақта жатырмыз. Көп біздерге кісілер де келмейді. Сол барып тамағымыз әкеліп береді, сол тамағымыз ішіп, сол жан жағымызды қарап жатырмыз. Сол кеш болды, түн болғанда сол бағанағы тау арасынан тағы да сондай атыс басталды ғой енді. Сол атыс басталғанда қасымдағы жігітім бана қорқып қалды ма, қару жарағын ұстаған жоқ қолына. Мен жүр-жүр деп ана орыс, жүр-жүр деп ана давай пошли. Енді өзімізге бана алып келгенде айтты, осындай атыс болып жатса осындай жерге жатып, осы жерден қорғаныс бітесін деп. Екеуміздің екі ұямыз бар. Соған не десем ол тартпайды, сосын қолындағы автоматын жұлып алып оның ұясына тастадым да. Енді ол жақта кім атып жатыр, қай жаққа атып жатыр білмейсің, әйтеуір бір екі оқ шығарып, мына жақтан бір екі оқ шығарып сөйтіп, содан кішкене кейін бітті, бір 10-15 минутте бір сатырлаған атыс болды, біздер әйтеуір тірі екенімізді көрсетіп бағанағы нетті. Сөйтіп таңертең манағы кісіміз келіп ауыстырған жоқ, просто жағдайымызды білуге кісілер келді. Әбеттің мезгілінде келіп ауыстырды, сосын сендер мына тыныш жерде жатып қорқып қала ма деп едік, сендер де қорыққан жоқсыңдар, мылтық аттыр, сау бол дейді. Анау маған қарайды, айтамын енді жан беру оңай ма дедім мен орысша. Орысша айтқанда жизнь это жить, хочется жить дедім ғой енді, хочется жить, что домой скорее поехать десем саған күліп жатқан анау. Соған ана жігітім кейін көргенде рахметін айтып, сенің арқаңда кішкене не болып қалдым деп. Содан кейін енді 17-ші енді неден бастап, майдан бастап мандағы неге штатқа тұрдық, митқа. Бірақ сол ана танк жөндейтін неде палаткіде тұрдық қой. Содан алып келіп біздердің мында модель салатын, бана не салатын жерлерге келіп құрылыс жүріп жатыр. Машиналар тұрған сол жерге тағы да қарауға қойды ғой. Ол кезде біздерге әлі мен жөнді білмеймін, Ахмет жақпен келісіп шартқа тұрған екен, бағанағы қару жарақ қолдан атыс не болмайды деп. Енді таң біліне келтірғанда біреу кәдімгі біздің мина салып қойған жерлер бар ғой, енді ана әрбір частың айналасында мина салып қояды. Соған бағанағы біреу жүгіріп келтір, енді орысша айтасың ғой, енді тоқта, ол тоқтамайды. Сосын тоқта атам дедім, ол да енді ол тоқтайтын түрі жоқ, ана соған басып келдір. Содан басып қалтқасын аспанға бір аттым, сосын енді адам тірі адам қой келдірған. Соған көзім жұмдым да атып қалып едім, аяғынан тигізіп әйтеуір анау келіп алдында, минаның алдында енді тор бар, соған келіп қолын қысып қолымнандай қанып отырып қалды. Артынан уазбен келіп бағанағы кісілер алып кетті. Мен мына жақтан енді командирлеріміз көріп келді деп ана ой не болды, саған дейтін айтылған жоқ па, атуға болмайды анау мынау, қаруыңды тапсыр жүр, пока шешім жеткенше Колпақта кетесің деп мені бағанағы Колпақта алып баратқан жерден бір өзіміздің КПП-мыздан өтіп ананың КПП-сына өтіп баратқанда бір уаз келіп біздің қақпамыздың алдына тоқтады. Сосын енді ашып кіргізді, кіргізгеннен кейін тағы да енді тағы да бір 5-6 метр жүргеннен кейін артымыздан еңкілдеп жүгіріп ана Нева не келтір, қайтар деп жатыр ана деп. Сосын қайтып келдім, қайтып алып келіп ана сосын бағанағы сенбе тұрған деді,
Просто я сізге рахмет, мына кісіні біздер ұстай алмай жүрдік. Сол өз-өзін құрбандыққа болды дейтін, мені жарлыға келді деп. Сондай бір қиындықтар, сондай бір болып қалған ор. Енді ол кездерде бана айтады ғой, өздері келісім шарттары болады. Бір-біріне уақыт атпайтын анымыз, сондай мезгілдер болып қалды, сондай мезгіл тап болып қалды ма енді. Бұл жерде бір жағынан сіз оны түгел ажалдан, бір өлімнен құтқарып қалғандай болған секілді. Енді ол оның қызығы дейтін әлі жалғасады ғой. Енді бағанағы ауылға кететін жақ, сол 90-да, 85-ші жылы. Бағанағы ақсаңда бір келді қасына. Сосын енді шамалы орысша сөйлейді. Сосын маған айтады, осы сондай-сондай мезгілде мені бір осы атып еді, сол жігітті көрейін деп едім дейді. Как раз мен сол кезде сол қарауылда тұрамын еще. Сосын сол жерден танысып, атын ұмытып қалдым, сол Махмуд ба, или Махмат ба, сондай бірдеме. Бір енді алдында көргенде сақал-сақал үлкен адам сияқты болды, маған да кішкене қырынған жастау жігіт. Сосын мен тұрдым сол кезде. Сондай бір, сондай жағдай болды десем, сізге рахмет. Бағанағы мені өлімнен одан басқа мен дейтін өліп қалар едім. Біздер тек неткен жоқ, емдеді. Бір-екі ай бағанағы нетті сұрайтын сұратты, сосын осы қазір осы емделіп шығып, іздеп келіп, рахметімді айтайын деп келдім деп. Сол кезде бозбала жігітсіз қатардағы жауынгер болдыңыз. Жалпы ауған соғысына қатардағы жауынгер ретінде қалай бағамдар едіңіз бұл соғысты? Былайша айтқанда енді біздер бағанағы Самарқандта ант іштік. Негізі елден кеткенде біздің кезімізде әскерге бармаған жігіт емес дейді ғой. Содан енді бағанағы мен дейтін айтып отқан Торқалы туған жер деп. Сол туған жерде көргеніміз бар. Отан сол туған жерден басталады, бағанағы балабақшадан басталады. Отан жаны бағанағы әке-шешең бағанағы не басталады. Соларды қорғау үшін әкем айтатын, сол біздерді әскерге шығарып барғанда ертең бірдеме жағдай болып қалғанда сіздер қорғау үшін соны бағанағы соғыс әдісін үйрену үшін барасыңдар, сіздерге сенеміз деп жіберді ғой енді. Енді бірақ біздер ретінде енді ол өз еліміз емес, бірақ көмек ретінде барғасын бөтен ел дейміз, басқа елде өзіміз сол соғысты көрдік. Сол енді онда бұйрық талқыланбайды, орындалу керек. Ол әскери қағида, сол әскери қағидамен өмір сүресің. Егер әскери қағидадан шығып кетсең, ол енді болмайды. Онда сен қорқақсың, елі олмаса сен басқа жаққа өтіп кететін несін әскерге дайын емес адам болып шығасың. Енді сол кезде темірдей тәртіп болды. Жаңа сөзіңізде де айтып жатырсыз, әскерге бармаған еркек еркек емес. Яғни сол кезде талап бойынша жаңа сөзіңіздің басынан біліп отырсақ, анаңыздан ерте айырылғанмен де әкеңіз ауырып науқастанып жатса да әскерге бар. Яғни бұл ер азаматтың мойындағы борышы, ертең біздерді қорғайтын сендер деп өзінің ақылын айтып, аманатын сіздерге жеткізген болатын. Ал енді қазіргі жас жеткіншектерге келсе, қазіргі жігіттердің бойынан қандай қасиеттер жетіспейді деп ойлайсыз? Енді мен сізге бір айтайын, мен енді әкемнің жалғыз ұлым ғой. Өзі келгеннен айтады, мен жалғыз ұлым болса да, бірақ сен дейтін өзі ержеттің елдің баласысың. Мен сені өмірге алып келдім, мен елдің баласысың. Сол еліңе, өзің туған жеріңе еңбегіңді сіңдіруің керек деп. Өлгенше сол еңбегіңді сіңдір деп. Сондай қағидамен, сондай тәртіппен өскесін, енді солардың тәлім тәрбиесін өткен көргесін. Енді біздерде де кейін кездерде жас бағанағы балдарымызды, кейін біздің ұрпағым келген балдарымызды бағанағы мәпелеп кеттік өте қатты. Ол әкемізде бағанағы өзінің айтып отыратын бағанағы мен интернатта оқығанда демалыс күні сенбі күні бағанағы шығамында
аяк кийим чешип, ал кезде аяк кийимни моюнума алып кырга үйгө баратын эн деп. Сосын демалыш күнү кешкисин кайтып келетин эн деп. Солай баккан адамдар 10 чакырым дебейт, 20 чакырым дебейт. Олар биздер сол мен нетип, мен биздерде негизи мен апам карындашым үшөмүз болдук кенде. Бир курсактан чыккан. Үшөмүздү бул алалаган жок. Сен олсың, сен кызсың деп үшөмүз бирдей тәрбиелет. Мына кызым жумысы, мына келди олдун жумыс дейтин болгон жок. Бәрибиз сондай жумыстар кайгайсыз. Ал енді кейін кезде мен де айтып отырған бана біздің кезімізде енді келіп өзірбейтін балдарымыз ойбай анау жақсы оқиды оған тиіспе мына шамалы оқиды деп ана шамалы оқитындар қарсамыз жақсы оқитындарды өбектейміз бөле бастадық олымыз дұрыс емес деп ойлаймын соны көрген балдарымыз біреу шымыр болып өсіп ана тістеніп ана не жетті біреулер ана аяла өскендер кішкене нәзіктеу болады енді ол біздің қатарымыздың көп қателігі сол қателігімізді кейінгі нелерге ұрпағыма айтамын сол қателікті жібермей балдарды алламау керек бәрін бірдей ұстау керек деймін сол үйінде көрген қалай ұясында көрген ұшқанда соны жазайды дейді оны көбіне қыз балаға айтады ғой бірақ ұл бала да сол қайда жүрсең де сол еліңнен көрген үйіңнен көрген затыңды тәрбиеңді дұрыс тәрбиені ана көрсете білуің керек жаман жағын емес жақсы жағын көрсету керек деп айтамын аға енді біздің де уақытымыз аяқталуға жақындап қалған екен жалпы ауған соғысы ардагерлеріне қазіргі кезде мемлекет тарапынан қандай бір қолдау немесе көмек берілуде жалпы дұрыс жағынан ұлығылануда ма енді қазір шүкіріміз ғой елеп үкіметті бетті бері қарап келдір үкімет дейін десек сол 90-шы жылдары банағы тақырау заманы болды үкіметке де қиын болған бар біздер енді мына ауған соғысының жігіттері бана анда санда бір кездесіп тұрады кездесе алмасақ та әйтеуір телефоннан көріп отырамыз әйтеуір іс шара жүріп жатқаны көрініп жатыр енді бірақ қай неде де былайша жанұяларда да қателік болады ғой бір қателіктер болар бірақ сол қателіктер түзелсе сөйтіп сөйтіп көш жүре бара түзеледі дейді отанымызға ең бірінші сол отанымыз аман болсын ел тыныш болсын дейміз ғой иә аға енді сіздің алып келген гитараңызды көріп отырмыз жалпы енді бөгде елде өзіңіздің туған жеріңізден шырақ отаныңыздан шырақ 2 жылға жуық соғыста қан майданның ортасында болдыңыз. Сол кезде сарбаздардың бәлкім анаға, туған жерге, елге деген сағынышын басу үшін осындай бір гитараны, аспапты жанына сергеткен сәттері де болған шығар. Анам барда мен әнші болам ба деген ойым болып еді. Бірақ анам қатты ауырып жатқасын мен қоя ғой деп, ана қарындасың бар ғой деп, содан қалып, оны бәрінен көтер үздік. 87 жылы келіп бұл жерде коллагенде жұмыс істеймін. Автобазда үшінші қарқалаға бағанағы не болды фестиваль болды сол фестивальда концертке сахманда жіберген сол сахманда жүргенде мен ойбай ана жігіттер өлең айтады деп ана неде вечерлерде айтып жүр шақыртайық деп келдік қой келгеннен кейін өлең айт дейді сосын маған тұрып айтты бір афганның өлеңін айтшы дейді жақсы айта қояйын деп бағанағы нетіпен айттым сосын бір барған кезде үйренген сонда бір соңғы куплеті бар ну что ж ребята нальем бокалы за тех парней кто отдал жизнь во имя счастья чужих людей за тех ребят кому досталось земли лежать за тех ребят кому да не сужено увидеть мать деп ана айтқанда залға қарасам залдың бәрі жылап отыр екен содан бері бағанағы ондай афганның өлеңдерін айтқым келмейді бірақ ана жақта айтып бағанағы өзіммен ыңылдап жүретін әкеге арналған баладым бар соны айтатын едім соны енді орындап берейін енді мархабат енді осы біздерде әке болдық қой өмірде көрген талай жол торабын әкеден кім аяйды
da barın Ekeni Ak dilegin ötü barın Min bügün Ekem daydı maktanamın Ekeni Ыстық қой кім-кімге де әке деген Суыққа жалындырмай мәпелеген Өмірдің соқпағы мен өрге тарты Aldı men adam bol dep jetelegen Ömürdün soqpağı men örge tartıp Aldı men adam bol dep jetelegen Tağdırdım Кеуде тосып жартасына Біз үшін түскен майдан ортасына Алаңсыз сауық сайран салып жүрген Біз бүгін әкелердің Arkasında Alansız Sağık sayran Salıp jürgen Biz bugün Akelerden Arkasında Keremet ağa Енді жаңа өлеңнің сөзінде айтылып өткенде біздің алаңсыз өмір сүріп жүруіміз әлбетте сіздердің арқаларыңыз соның ішінде ер азаматтардың түзде олар біздің отанымызды еліміз қорғау жолында қызмет етіп кейбірі тіпті еліне оралмай боздақ болып өзге елде қалғандары да бар. Рахмет сізге осындай ерлігіңізді сол кездегі қиын сәттерді бүгін ортаға салып, ой бөлісіп, жастарға үлгі өнеге ретінде айтып жатқаныңызға бір әкенің тәрбиесін 100 мектепте бере алмайды деген жақсы бір сөз бар ғой өзіңізде әкесіз перзенттеріңіз барлығы да аман болсын сіздердің ерліктеріңіз ешқашанда ұмытылмайды осылай ортамызда тек қана бейбіт күндердің куәсі болып отыра беріңіздер рахмет рахмет сізге уақыт бөліп келгеніңізге Қымбатты көрермен, осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Бейбіт өмір жолында қан да, жас та, тер де төгілген, бірақ ар төгілмеген. Ар намысымыз биік болсын, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.